Саламатсыздар ма, құрметті курсанттар. Мен криминалистика кафедрасының оқытушысы, полиция майоры Данияр Абілқасымұлы Жақудаев. Сіздердің назарларыңызға бухгалтерлік есеп және сот бухгалтерлік сараптамасының негіздері пәні бойынша сот бухгалтерлік сараптамасының негіздері тақырыптағы дәрісімді ұсынамын. Дәріс сұрақтары: сот бухгалтерлік сараптамасының түсінігі, пәні және әдісі. Екінші сұрақ: сарапшы алдындағы тергеушінің сұрақтарына қойылатын талаптары. Үшінші сұрақ: сот бухгалтерлік сараптамасының өткізу кезеңдері. Төртінші: арнайы бухгалтерлік білімдер және оларды құқық қолдану тәжірибесінде пайдалану нысандары. Сот бухгалтерлік сараптамасының түсінігі, пәні және әдісі. Сот бухгалтерлік сараптама дегеніміз бұл іс материалдарына зерттеу жүргізуден және тергеуші немесе сотпен қойылған мәселелер бойынша маман бухгалтердің қорытынды беруінен тұратын нақты іс бойынша дәлелденуге жататын мән-жайларды анықтау мақсатында бухгалтерлік есепте көрсетілген экономикалық құбылыстарын жататын процестік әрекет. Сот сараптама қызметінің құқықтық негізі болып Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік кодексі және Қазақстан Республикасының 2017 жылғы 10 ақпандағы сот сараптама қызметі туралы заңы, сондай-ақ өзге де нормативтік құқықтық актілер болып табылады. Сот бухгалтерлік сараптаманың өз пәні мен әдісі бар. Сот бухгалтерлік сараптамасының пәні бұл сотқа дейінгі тергеп тексеру немесе сотқа сот тергеуінің объектісіне айналған және оларға қатысты сарапшы бухгалтер тергеушінің прокурордың немесе соттың шешуіне қойылған мәселелер бойынша қорытынды беретін бастапқы құжаттар мен есепке алу тіркелімдеріне көрсетілген шаруашылық операциялар болып табылады. Сот бухгалтер сараптама әдісі бұл сарапшы бухгалтер бастапқы құжаттарды, есептік регистрдегі жазбаларды және істің басқа материалдарын зерттеу кезінде қолданылатын әдістердің жиынтығы. Сот бухгалтер сараптама әдісі тұтастай алғанда әмбебап сипаттағы құжаттамалық ревизия жүргізудің қарастырылған әдістеріне ұқсас. Алайда сарапшы тек құжаттамалық тексеру әдістерін өз бетінше қолдана алатындығын атап өткен жөн. Егер нақты тексеру әдістерін қолдану қажет болса, ол бұл туралы тергеушіге жүгінеді. Іс бойынша сот бухгалтерлік сараптаманы тағайындау керек деген қорытындыға келген тергеуші сарапшы бухгалтерге сұрақтар қояды. Ол үшін тергеу өндірістің материалдарын жақсы біліп қана қоймай, бухгалтерлік сараптаманың жалпы мәселелеріне назар аудару керек. Сонымен қатар оның осы іс бойынша мүмкіндіктерін, сондай-ақ белгілі бір ұйымдағы бухгалтерлік есеп ерекшеліктерін нақты елестету қажет. Сондықтан күрделі мәселелер бойынша сұрақтар қою туралы білікті бухгалтермен кеңесу ұсынылады. Кеңесші атап айтқанда іс бойынша болашақ сарапшы бола алады. Сарапшы алдындағы тергеушінің сұрақтарына қойылатын келесі талаптар бар. Бірінші, сұрақтар істің мән-жайынан туындауы және онда көрсетілген құжатталған фактілерге қатысты болуы тиіс. Екіншісі, сарапшы бухгалтердің құзыреттілігін ескерту қажет және ревизордың тауар танушының құзыретіне қатысты мәселелерді қоймау қажет. Үшінші, тергеушінің соттың құзыретіне жататын сұрақтары сарапшы бухгалтерге қоймау қажет. Төртінші, ешқандай арнайы білімдерді талап етпейтін сұрақтарды, оның ішінде анықтамалық сипаттағы сұрақтарды қоймау қажет. Соңғысы, бесіншісі, сарапшы бухгалтерге көптеген сұрақтар қоюдан бас тарту және тек түйінді сұрақтармен шектелуі қажет. Тергеуші сарапшы бухгалтерге ұсынатын материалдардың үлгі тізбесі. Материалдық құндылықтар мен ақша қаражатының жетіспеу фактісінің болуын немесе болмауын анықтау үшін қажетті құжаттар. Тінту алу хаттамалары, өзге де мамандар сарапшылардың қорытындылары және сарапшы бухгалтерге қойылған сұрақтарға жауап беру үшін қажетті басқа да материалдар. Қарап тексеру хаттамалары, тергеуші іс бойынша дәлелдеме деп танылған, бірақ қандай да бір мән-жайлар бойынша іске қосылмаған құжаттар қосуға болады. Сараптама жүргізу кезеңдері. Бірінші кезең ұйымдастырушылық, екінші кезең зерттеулік, үшінші кезеңі қорытынды. Бірінші кезеңі сараптама тағайындау туралы қаулы қабылдауды, оны жүргізуге арналған тапсырманы зерделеуді, сондай-ақ зерттеуге ұсынылып отырған материалдардың мазмұны мен толықтылығын, сараптама жүргізу әдістемесін әзірлеуді қамтиды. Жоспар, кестені құру және сараптама жүргізу үшін қажетті уақытты есептеу. Егер сарапшы қойылған мәселелер бойынша қорытынды бермеудің мүмкін еместігі туралы қорытындыға келсе, ол уәжде хабарлама жасайды. Екінші кезең. Бұл кезеңде бухгалтерлік құжаттарды және істің басқа материалдың зерделеу арқылы қойылған мәселелер бойынша зерттеу рәсімділігі тікелей жүзеге асырылады.
Яғни зерттеудің бүкіл процесі оның нәтижелері сипатталады. Сондай-ақ анықталған фактілерге ғылыми түсініктемелер беріледі. Бұл жағдайда мүмкін зерттеу процесін көрсететін аналитикалық кестелер және тағы басқалар жасалады. Үшінші кезең қорытынды. Зерттеу нәтижелерін топтастыруды және жүйелеуді, оларды жинақтауды және қорытынды құжат ретінде сарапшының қорытындысын жасауды көздейді. Сондай-ақ мұнда сараптама жүргізу барысында анықталған бұзушылықтардың алдын алу бойынша ұсыныстар әзірленуі мүмкін. Арнайы бухгалтерлік білімдер және оларды құқық қолдану тәжірибесінде пайдалану нысандары. Қылмыстық істерді тергеп-тексеру және сотқа қарау кезінде тергеуші мен сот көбінесе бухгалтерлік есеп саласында арнайы білімді қолдануға жүгінеді. Қылмыстық сот өндірісіндегі арнайы білімге басқа салалардан арнайы білімді пайдалана отырып, қылмыстарды анықтау, алдын алу, жолын кесу және ашу кезінде міндеттерді орындауға байланысты мәселелерді шешу кезінде қажетті білімді ғана жатқызған жөн. Арнайы бухгалтерлік білім бұл экономика саласында қылмыстарды анықтау, алдын алу және ашу мақсатында экономикалық субъектілердің қаржы шаруашылық қызметінің процестері мен құрылыстарын зерттеуді қамтамасыз ететін бухгалтерлік есеп саласындағы білімнің жиынтығы. Жедел қызметкерде, тергеушіде, сотқа дейінгі тергеу басталғанға дейін арнайы білімді қолдану қажеттілігіне тап болуы мүмкін. Бухгалтерлық есеп саласындағы арнайы білім процестік емес, іс жүргізу кезінде де қолдануы мүмкін. Анықтама жүргізу, заттар мен құжаттарды зерттеу. Бұл туралы Қазақстан Республикасының жедел іздестіру қызметі туралы 11-ші бап 8-ші тармағында көзделген. Сонымен қатар процестік әрекеттер қарап тексеру 219-ші бап, тінту алу 252, 253, тергеулік эксперимент 258, жауап алу және беттестіру Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік кодексінің 208, 218 баптары көзделген. Бұл ретте құқық қорғау органдарының қызметінде жеке бухгалтерлік құжатты немесе өзара байланысты бухгалтерлік құжаттар тобын құжаттамалық тексерудің неғұрлым қарапайым әдістерін қолдануы мүмкін. Сотқа дейінгі тергеп тексеру барысында сарапшы мен маманды тарту сияқты арнайы бухгалтерлік білімді қолдану нысандары анықтау және тергеу органдарының іс жүргізу қызметінде жатады және жедел іздестіру қызметіне жүзеге асыру кезінде қолданылмайды, өйткені олар қылмыстық процестік заңнамасымен реттеледі. Арнайы бухгалтерлік білімдер және оны құқық қолдану тәжірибесінде пайдалану нысандары құқық қорғау органдары қызметіндегі арнайы бухгалтерлік білімді өз бетінше пайдалану, кеңес және анықтау беру үшін маман бухгалтерді тарту, маман бухгалтердің тергеу іс-әрекет және жедел іздестіру шараларын жүргізу қатысу, ревизиялар мен құжаттар тексеру жүргізу, маман бухгалтердің қатысуы сот бухгалтерлік сараптамалар жатады. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға дәріс бойынша ұсынылған әдебиеттер тізімі. Назарларыңызға рахмет. Сау саламатты болыңыз.